Елорданың басты нышандарының біріне айналады деп басталып, соңы бітпес тауға айналған ЛРТ-сіне қатысты сот отырысы жалғасып жатыр. 5,5 миллиард теңгені жымқырып деп күдікке ілінгендер кінәлі бола ма, жоқ па? Шетелдерде миллиардтап қарыз алып, қолға алып қалған жобаның құрылысын жалғастыруға қатты әсер етпейтін сияқты. Қарапайым халықтың алдында жемқорлықтың символындай болған жеңіл рельсті көліктің жүйесінің қазіргі жай-күйін тілші көріп келген болатын. Бұл жеңіл рельсті көлік желісінің бастауы десе де болады. Қазғатар тізілген мына бағандар қала шетіндегі пригородный тұрғын алабындағы өркениеттің нышаны іспетті. Алайда жергілікті тұрғындар тұрғаны болмаса басқа пайдасы жоқ дейді. Не пайдасы бар? Ешқандай пайдасы жоқ. Одан қатар жағдай жоқ адамдардың бәріне бір-бір квартира берсе ғой. ЛРТ құрылысына бөлінген қаржыны жымқырды дегендерге қатысты сот жүріп жатыр. Бүгін алғашқы куәгер сол кездегі ЛРТ бастығы болған Талғат Арданның өз жобаларын белден басып жүзеге асыратынын айтып берді. 5 миллиард 400 миллион теңгедей қаржыны жымқырған қылмыстық топты ұйымдастырды делінген ЛРТ-нің экс-басшысы Талғат Ардан мен қала әкімінің бұрынғы орынбасары Қанат Сұлтанғазин сотқа қатыспайды. Оларға іздеу жарияланған. Ал ЛРТ бағандары қазір тек елдің күлкісін келтіреді. Күнде көргенде не ойлаймын, күлгім келеді, болды, басқа істемейміз. Мен не ойлаймын, кімнің сөзін ойлаймын, болды. Кім еді? Тұрсынбектің сөзін. Мына бір-бір бағананы, бір-бір столбыны бір-бір ұруға беріп қой көрек. Аналар соны алтынмен аптап, күміспен көптеп, үстіне батырын қойып, бір-бірмен жарысып кетеді бар ғой. ЛРТ жайына қалады, осы жақсы болды, тоқтап қалған деп жаңа. Сырттан алған қарызды былай қойғанда 2015 жылдан бері осы жобаны жүзеге асыру үшін бюджеттен 156 миллиард теңге жұмсалыпты. Алайда нәтижесі мынадай: рельс тұрмақ бағандарының өзі жартылай салынып, сол қапы тоқтап тұр. Соған қарамастан қала шенеуніктері осы жобаны аяқтау үшін тағы да басқа инвесторлармен келіссөз жүргізіп жатыр екен. Бақтур Әлібай, Дидар Елеуов, Информбюро, Нұр-Сұлтан.